ұмытылмайтын, ескірмейтін бір тарихи оқиғалар болады. Ауған ардагерсіз, сол соғыс өміріңізге, мінезіңізге әсер етті ма? Ауғанстан соғысы... Ауғанстанға барған ешбір азаматтың есінен кетпейтін бір өмір ғой. Жолдасынан айырылды, саттасынан айырылды. Ауғаннан келгендердің негізі көпшілік емес, бәрі ауру. Бір жарым болмаса негізі ауру. Қазақ халқы ешкімге бас имейтін, елінде, жерінде сүйетін нағыз батыр халық қой. Мұхтар деген бала болды, Абайдың баласы. Бізде бір жылдан бірдеп кету керек. Мұхтарды армяндар қоршап алған деді. Жүгіріп бардым. Барсам, көзінің бәрі көгерген. Күліп әпшіп отырады дейді. Армянда бар, мен енді бойы көрген. Жылайды, оған тимеңдер, оған тимеңдер, оған. Бұл бәріміз өлтіреді дейді. Мына армянның мынау Мұхтар қазақ бір жанын аяқта. Алла кәдімгі армян ұрайын десе, дәу армян тимеңдер. Армянлардың бәрі кетті. Не болды? Көзің не болды сен? Кім ұрды сен десем? Қайыр бұл. Есебін ағып апыған бұлар не? Екі жыл қызмет қылған, бұйрық шыққан енді жатса, старшина рота Мағимет деген чешен, замком взвод Захарян деген армян жатса Мұхтарға келеді де, Мұхтарға өзі бұйрық шығып қойған Захарянның несі бір қызмет қылған адамы полжу дейді ғой. Қазақ полжу десе дейді. Жігіттер, мен алты ай полжуғанмын, кейін полжуған емеспін. Енді бұйрық шығып үйімен кететін уақытта полжумайын дейді. Мешен қоюға шығады, стрелбаға шығады. Замкам бұзыппен старшына екеу болған мінеді ғой. Ах, сендерді мен қолыма түстіңдер ғой деп жаңа қазақ қарайым қазақтан. Тауға шығып стрелбаға жаңағы мешенді қойған жерге барғаннан кейін екеуі түсіп мешенді қойып атса, бұл граната F-а деген болады. F-а деген осколочный граната. Лақтырғаннан кейін 300 метр жерде адам өлтіреді. Екеуіне былай отырады да жақсы болды ғой, екеуің қағаларың ешкім жоқ, енді екеуі маған тиісе бергендер гранатты алып запалына басып жібереді. Енді жібер сатылады ғой. Мен дейді екі жыл қызмет етіп байырған қатынды үйге бармайын дейді да. Мен осы жерде өлемін дейді. Сахарин ата, ай, Мұхтарчик, екеуімізді ата анамыз күтіп отыр, сен мені күтіп отырған жоқ дейді да. Мен бүйтіп барамайын деп та үшеуміз де қаламыз дейді. Шешен мен бір жүрмеді. Мұхтаржан, Мұхтаржан, жоқ енді өлеміз, керегі жоқ. Қалай бармайтынын ашпаймын. Сендерде не инсаф жоқ, не адамдық жоқ, не адамгершілік жоқ. Мен ей армян, сен мен қызмет қылдым екі жыл, білесің ба? Ей шешен, сен білесің ба? Мен сен менен кейін бір жыл кейін келдің, мен саған сүйеніш болдым ғой. Адамдық осы ма? Жоқ, қазақ ондай халық емес. Қазақ, қазақ па бөледі дейді ғой. Екі дәу Мұхтардың ғана түс шөгіп. Егер енді қасам бәрін ішеді ғой, ішеді ғой. Жылағаннан кейін аялмайды ғой, екеуі кәдімгідей ебіл дебіл шығып түс шөгіп жылағаннан кейін аялмайды ғой. Бір саға шығады дейді. Қазақжан, Қазақжан, Мұхтаршик деп бірден кейін. Табындар деп айттым дейді. Табыда шөп қандай болады? Мынадан не шөп? Түкен пүкенің бар, тазалап, бәрін қоймасаң тау міндеттеп дейді ғой. Кейін бәке. Келгеннен кейін жылайды ғой. Мына қаса өлтірмекші болды, біз деген армияның бар келді. Сөйтсе ғой, ұрмақшы болса, тимеңде бәрімізді құрады деп отырған сөйе ғой жаңағы үстіне құшақтап. Міне мен осындай қазақтарды көрдім. Ауғанда да біздің жігіттер бір осындай болды. Мені осынша медресе салуыма, осынша бір тірлік қылуыма сол екі жылдық әскерім үлкен маған бір қуат болды. Себебі мен әскерде екі жыл ауқат жемедім. Сол нан мен шай ішіп келдім. Барғанда 105 болатын болсам, үш айдан кейін 61 болдым, сол санаппен келдім. Және мен бір намазымды жасырын оқыған емеспін. Бір намаз. Бір намаз мен қаза болған емес. Қанша қиындықтар болды, солардың бәрін Алла тағала маған күш қуат берді, бәрін жеңіп шығып келдім. Әлхамдулла, Аллаға мадақ. Әскерде мен
көп нәрсе алып келдім, өкінген нәрсем халықтың қаны босан басқа төгілді. Енді біздің уақытымызда 2 жыл болған уақытта Ауғандардан 1,5 миллион халық қырылды деп еді. Не деген сұмдық. Обал енді, обал халықты бекерден бекер қырып тастады. Ауғанға барып мен соғыстым деуге адам не қылдырады. Адам жаңағы оймен ғана кетіп қалады ғой жаңағы. Үйге тірі барам ба, жоқ па? Атшы қойды, бірдеңе боқ деп қалды бұл. Атшы қорпайсың ғой енді. Ол атшы қойды, үйде партизанша соғыс қойды. Совет үкіметі деген үлкен адам болатын болса, ол Ауғанстан шақалақ бала ғой, екеуі қалай алса дейміз. Соның үшін мен Ауғанстанға барып, бір атып өтірген жоқ, алхамдулла. Атыстар болды, бірақ адам өлтірілер ыңғай келіп өтіргенім жоқ. Бір бешара халық қой бұл, мұсылман халқы ғой. Ауғанстанға барған бір арман демеймін, Ауғанстанға барған совет үкіметі барған барлық жігіттер үшін бір қасірет болды, орын толмайтын өкініш болды. Белгілі жазушы Асқар Сүлейменов ұлтты жақсы көру үшін алдымен оны жек көріп алу керек деп еді. Жалпы қазақтың қай қасиетін жек көресіз, қай қасиет сізге ұнайды? Отанды сүю иманнан дейді. Иман жоқ адам отан сүйе алмайды. Халқымның барлық амалдарын жақсы көремін. Жаман амалдарына біз себепшіміз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: достың залым болса да, жәбірлеуші залым болса да оған жәрдем бер. Бұл жәбірленуші болса ем жәрдем бер дейді ғой. Сол сияқты я Аллах несі бұл жәбірлеушіге қалай оған жәрдем береміз дегенде соның бұзықтық амалдарын қойдыр дейді. Бұл адамдар жаман емес, адамдар жақсы көреміз ғой, оның амалдары жаман да. Сол бұзық амалдарына біз кедергі болып соны қойдыра алсақ ше, адамның жамандығы ма жақсы болады ғой. Қашан біз жаман боламыз? Имансыз болса, атам қазақ айтады ғой, Құдайдан қорықпағаннан қорық. Қандай әдемі ме? Қандай жауап берген да? Сол үшін кешегі мен уақытта халықты оқытамын, ертең қияметке барғанда не деп жауап беремін деген уақытымыз 17, 18, 18 уақыттар болды ғой. Бар арманымыз осы халқымыз иманды болса ше, бұдан мықты, бұдан жақсы халық болмайды. Қашан халық имансыз болса, онда бәріміз жанамыз онда. Садық пайғамбардың 100 мың сахабасы болды. Апат бәріне келді. Е Аллах, менің 60 мың жақсы үмметтерім бар еді ғой дегенде, сенің 40 мың бұзық үмметтеріңді 60 мың жақсы үмметтерің жақсылыққа шақырмады деді. Бәрі кетті ғой. Соның үшін халқымыз жақсы болса біз жақсымыз, жаман болса біз жаманбыз, ләзім болса халқымыздың имансыздықтарын жаман көреміз, иманды халқымыз әлхамдулилла бәрін жақсы көреміз. Жүректе қорқыныш деген сезім бар. Пенде анау өзіне зиян келетін адамдардан қорқады, немесе анау зиян келтіру мүмкін деген амалдардан, істерден аяқ тартады. Ал сіз неден қорқасыз? Өмірдем көп сынғанмын. Қорыққанмын да, сынғанмын да уақыттарым көп болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: бастарыңа қайғығам келмей тұрып Алланы көбейсеңіздер, бастарыңызға қайғығам келгенде Алла сіздерге жәрдемші болады деген. Күмән келтірмеңіздер, бастарыңызға қайғығам келгенде Алланы естеу кеш болады деген. Сол Рәббімді естеп жүрген уақытта еш қорыққан емеспін. Мен білемін сүйенішім Алла тағала. Құран кәрімде ғой, Алла тағала сендерге сүйеніш болса, сендерге кім үстін болады дейді. Қараң, соның үшін мұсылман адам қашан қорықпайды? Намазын кәміл оқыса, түнгі намаздарын толық қылса, зікірлерін толық қылса кімнен қорқады? Біз қорқамыз, күнәсінен қорқамыз. Күнәсі енді Алланы естімегеннен күнәсі қылып қоясың ғой енді. Мақтанып қоясың, шектен шекпетіп қоясың. Ол сенен зор қаншасы бар? Алла сені сүйемегеннен кейінше саған ешкім сүйеніш бола алмайды. Алла бізді қашан сүйейді? Алла тағаланы естісек сүйейді. Алланы естуде үлкен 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 Алла тағаланың рахметтері бар. Мысалға мен білемін, қанша қаржыға батып қаламын да? Есебі жоқ миллиондап қаржыға батып қаламын. Құптан намаздан шыққаннан кейін мешіттің алдында отырамын, жұрттар кеткеннен кейін отырамын. Шам намазына келсем, шам намаз оқимын да, құптан намаздан кейін түн жарым қойша отырамын. Неге? Мынау мешіттің айналасындағы жүгіретін жолдар бұл менің жолым еді. Онда бұндай жол жоқ, бәрі жыңғыл, тікен, бәрі су, қарыз болып қаламын ғой. Свет кесіледі, газ кесіліп кетеді, ұстаздардың айлығын беріп, ешкім жоқ, жұрттың бәрі дұшпан. Жұрт жәрдем беру емес, әнерге мына 110 балаға 110 нанды бермейді. Магазинге, дүкенге баратын болса, бәрі топаланып, медресенің балалары нанның бәрін жеп қойды деп тұр, жамаудыр екен дейін қалады. Ысмайыл деген жердеміз мына турдан тастап кететін 110-нан.
Böyle bir sonday vakitler, hiç kim dediğim yok. Şu gözde kıstım günleri olsa şakamlam, üge var. Demal kandakiyin, kalay otaydın, simet yedin keşem deyip dursa, gaz keşem deyip dursa, çocuklar ayak tutar durgan olsa, turamında şakıp en al cüren boy. Cürgenden keyin, Rabbana gfirlana dunubana, ve israfana fi emrina, ve sebbit akdamana, وَنْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَإِسْرَافَنَا فِي أَمْرِنَا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَنْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ İstihbar da vaka odan keyin cüzon vakanı keyin La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülk ve lehul hamd ve huve alâ kulli şeyin kudîr. Aynı alıp, ayağımı talıp cüromaya kalanın keyin yüge barıp jatam. Al cazım günleri basa, yekü sakata tan atıp kaladı. Takaj namazı o meşteye varam. Osu yollarda, əsiresi, medel seni bızam degende, kökebüller yekü şünde ketip duradı. Azır bar babamız istesin çağır, jas çıkıtır olarda. Tüngü sakat yekü şükür edip, ın degen, nerp ben çıkam, neyak ben çıkam da. Yine de aytan aytarsın o yazıp oğandın ki. Ketkenin ikini okunuyorsun. Yine kaçtım bana, hükümet koyuldu. Kendilerim yok. Can kurdaydan çıkamda, kolayağa cihazlı basa kim var? Ya Rabbim, senin basa kim var? Ya Kur'an-ı Kerim'de özüm vadiye karşım var. İstihbar kılınçlardın, keşirin sorup tavga kılınçlardın, rızkın keyin kılamın, denin sayı kılam, urpağın koklam degen vadiyen var. Men vadiyenge senemin. Bırak menin kuvatım osu. Bu da masılığa şamam kemiydi men. Ey Rabbim, kimge baramın? Kimge kol jazdam, kimmen barıp pul sorayım ne Rabbim. Analarga aytarımdı aytıp koydum, ne deyimin? Ne senden başka süyünüşüm jok, senerim jok, jardemşim jok, özüñsin koy dep. Közümden jasağı oynalıp jürüm. Birde bir KGB'nin jigitterimen biraz jerge barıp kaldık endi. Eten körem sen dedi. Kegenin oktagan jokpun. Ertegine kağız kelip bardım, barsam jañağı jigitçe kulgaşım kutkendeyip kutup alıp. Bawırım dep jañğa komitetlik KGB'nin jigitteri Kuşakta şay verip oturup, kelsek bola mı? Neyse olmaydı. Zağını kısak bola mı? Zağını bulmaydı. O da bilir, ben de bilirim. Karak Allah Teala ne yapıp oturup. Keşege bir tünde jabay oturan jigitlerse şay verip oturup, anime kılıp, biraz ne bata beriñizdi, bir tenge berip çıkarıp sal. Kanday kuday gördüñizdir, adamların jüreklerin burup koyatın Allah emes pa? Arzımaydı uakta karzdan kutulardın. Sivetimiz özken jok. Osu vaqqa şeyin okumuzun bärik geldi. Osunun bärligin men bilem osu zikirmen geldi. Zikirsiz hiç kelgen jok. Zikir degen özün estiwin kerek. Sen estibegen zikir Allah aytmasın deçi. Sol zikirmen kan uaktımı korkan emes. Ömirimde korku bolgan emes. Ömirimde korku bolgan emes. Al en gafet bolganda pende koyun. Pende bolganda korkasın koyun. Eh men tahajjud namazda jaqsı okuyamadım ha. Men bugün zikir kıla almadım ha degen көп өкүнүчтөрүм болгон. Билем болгон. Мен сол кезде маган бале келген.